Абай Құнанбаевтың «Әсемпаз болма әрнеге» өлеңін мәнерлеп оқимын. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң әр қалам. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тапта бар қалан. Қайрат пен ақыл жолда бар, қашқанға да қуғанға. Әділет, шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа. Алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа. Пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғалма. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйг алма. Өзіңде бар мен көз көріп, артылам деме өзгеден. Күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға. Ұстазды қылған жалықпас, үйретуден балаға. Ұлы ақын Абай атамыздың өлең сөздің патшасы сөз тарасы. Өлең сөздің патшасы сөз тарасы, қиыннан қиыстыра берданасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылтиып, теп-тегіс жұмыр ерсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, бұл ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят хадис сөздің басы, қосарлы бәлт мысал келді арасы. Қайсымен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбармен оның алласы. Арқ етпес қара көңілім не қылса да, аспанда ай менен күн шағылса да. Дүниеде маған сірә сендей жар жоқ, саған жан менен артық табылса да. Сорласық сарғайса да, сағынса да, жар тайып жақсы сөзден жаңылса да. Шыдайды риза болып жар ісіне, қорлықпен мазағына табынса да. Біз бұл эстафетаны номер 17-ші Ыбырай Алтынсарин мектебіне жолдаймыз. Қазіргі таңда елімізде болып жатқан ахуалға байланысты не болайық, біз